Ассаламу алейкум. Астана Экспо халықаралық көрмесінің басталуына 3 күн қалды. Әлемнің әр қиырынан келетін меймандар мен Қазақ жерінің түкпір-түкпірінен ағылатын ағайынды қандай мәдени іс-шаралар күтіп тұр? Бұл бүгінгі басты тақырып. Студияға Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясының контент және іс-шараларды ұйымдастыру департаментінің бас менеджері Әсем Омар ханым келіп отыр. Қош келдіңіз. Саламатсыздар. Әсем ханым, енді 90 күн бойы, яғни маусымнан қыркүйекке дейін Астананың мәдени рухани өмірі бір сәтке де тоқтамақ емес. Сырт көз сыншы ғой енді. Келушілер мақтап та кетуі де мүмкін, даттап та кетуі де мүмкін. Миллиондаған меймандарды қандай, қанша мәдени іс-шара күтіп тұр? Осы Астана Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесінде біз 2,5 мыңға жуық мәдени іс-шаралар әртүрлі осы көрме аймағында өткізетін боламыз. Жоспарланған шаралар қандай форматта өткізіледі? Салылап айтып берсеңіз. Ол әртүрлі форматта. Әрине, оның ең бастысы әрине концерттік форматта өтеді. Одан бөлек біз балаларға арнап, отбасыларына арнап әртүрлі мастер-класстар өткізетін боламыз. Әртүрлі семинарлар, конференциялар, фильмдер көрсетеміз. Одан бөлек театрланған шоулар көрсетеміз, шеру көрсетеміз күнделікті форматта әртүрлі. Соның барлығы Экспо қалашығында өте ме? Соның бәрі осы Экспо көрмесінің аумағында өтетінде болады. Қонақтарға ұсынылатын іс-шараларды, өнер көрсететін өнерпаздарды, олар орындайтын туындыларды кімдер бекітті және қалай іріктедіңіздер? Біз өзіміз ұлттық компания бекіттік. Біз іріктегенде әрине кімді болса соны қараған жоқ. Біз маркетинг зерттеу бойынша, дауыс беру бойынша, мысалы, біздің жастар, біздің еліміздің жастар әсіресе қандай жұлдыздарды көргісі келеді, қандай концерттердің болғанын қалайды, сол бойынша біз іріктедік. Бұл жерде сұраныс қай жағынан басым болды? Ел өнерпаздарына ма, шетел өнерпаздарына ма? Әрине, ол жастардың мысалы көбісі өзіміздің Қазақстанның поп жұлдыздарын таңдаған жастар болды. Шетелдіктен де әртүрлі диджейлерді таңдаған жастар өте көп болды. Ресей жұлдыздарын да таңдаған жастардың саны өте көп болды. Бірақ дегенмен де біз тек қана жастардың ғана қалауын ойластырмай, әрине үлкен кісілердің де, балалардың да қызығушылық білдіретін әртістерін шақыруға тырыстық. Әсем ханым, енді Экспоның басты мұраты бұл туристерді тарту. Енді туристер таң қалдыру. Ол үшін біз енді ұлттық колориті басым, бай тарихымыздан сыр шертер өнерімізді паш етуіміз керек қой. Бұл бағытта не ұсынасыздар? Әрине, біз өзіміздің Қазақстанның ұлттық музыкасын, фольклорлық музыкасын әрине бірінші орынға қоямыз. Ол мысалы біздің Құрманғазы оркестрінің орындауында концерттер болады. Нұрғиса Тілендиев атындағы Отырар сазының концерттері болады. Оның үстінен өзіміздің елдегі жаңағы классикалық музыканттардың концерті, Айман Мұсақожаев мысалы. Одан бөлек әрине біздің Марат Бисенғалиев деген әлемге әйгілі музыкант, сол кісінің музыка күші деген үлкен жобасы болады. Ол бірнеше концерт беретін болады. Ол әдейі осы Астана Экспо 2017 көрмесіне арналған жоба болады. Бірінші рет көрсетілетін болады. Ал әлем елдерінен қандай танымал өнерпаздар келеді? Әлем елдерінен енді ең ірі жұлдыздарымыздың бірі ол итальяндық әнші Эрос Рамазотти мырза. Ол кісінің концерті болады. Одан бөлек әрине біз Limp Bizkit, 30 Seconds to Mars атты екі үлкен топты шақырып жатырмыз. Одан бөлек тағы да осы дүние жүзінде әлем бойынша бірінші орындарды алып отқан 3 диджейді шақырып отырмыз. Ол Стив Аоки, Афро Джек, Аксвелл. Одан бөлек әрине Ресей жұлдыздарын біздің қауым өте жақсы көреді, сондықтан да біз Ресей жұлдыздарынан Black Star Party, Полина Гагарина, Егор Крид, B2, Муми Тролль атты әртістердің, жұлдыздардың концерттерін көрсетеміз. Енді олардың гонорарлары қымбат қой. Кімдер көтереді жол шығынын, жатын орын дегендей? Экспо компаниясы ма әлде? Әлде демеушілеріңіз бар ма? Бір әрине бәрін қызықтырып отқан сұрақ, әрине Экспоның демеушілері көп. Ол деген үлкен-үлкен компаниялар, үлкен-үлкен халықаралық компаниялар,
оның бәрін енді қазір айтып жату қиын. Бізді таңғалдырған тәуір креативті бастамаларыңыз, мына ашық аспанның астында спектакльдер мен концерттер, фестивальдер өтеді екен. Осы жөнінде тарқатып айтып берсеңіз, кімдер өнер көрсетеді? Иә, осы көрмені 10 маусымда өздеріңіз білесіздер, есігін ашады. Сол 10 маусымнан 14 маусымға дейін 5 күн аралығында Ұлы дала симфониясы атты үлкен шоу көрсетіледі. Бұл шоуға 600-ден астам әртістер қатысады. Оның ішінде әншілер, бишілер, театр әртістері болады. Осы Ұлы дала симфониясы шоуы ашық аспан астында амфитеатр сахнасында болады. Амфитеатр деген бізде үлкен 6000-нан астам адам сиятын үлкен сахна бар. Сонда осы симфониядан бастаймыз. Ол өте қызық. Өте ешқашан болмаған Қазақстанда сондай форматтағы шоу, оған кеп көріңіздер. Одан бөлек әр кеште осы экспо көрмесінің дәстүріне сәйкес әр кеште ауқымды шеру өтеді. Ол шеруге 200-ден астам адам қатысады, оның ішінде әрине әртістер бар, жастар бар, келемдеушілер. Ол шеру осы көрменің бүкіл аумағын аралап өтетін болады. Және ол күнделікті болады. Ерекшелігі неде оның? Оның ерекшелігі келе жатқан шеру, кәдімгі ән айтып, би билеп, цирк өнерін көрсетіп, театр өнерін көрсетіп, қозғалып келе жатқан шеру болады. Ол да менің ойымша өте қызық, өте тамаша бір көрініс болады. Жалпы мәдени шараларға кіру билеті қаншадан басталады? Негізі бізде ашық аспан астында өтетін шаралардың бәріне біз көрмеге кірген билетпен қатыса береді адамдар. Ал мысалы энергия холы деген бізде бөлек сахна бар, ол сахнаға кіру үшін, немесе бізде өздеріңіз білетін цирк дю солейдің өнерін көреміз, ол жерге көрмеден бөлек тағы да қосымша билет алу керек болатынды. Әсем ханым, өзіңіз білесіз, экспо көрмесіне тек қана шетелдік меймандар емес, ел тұрғындарынан бөлек кішкентай балалар, оқушылар көптеп келіп жатыр. Оларға бір бағдарламалар ұсынылады ма? Әрине, біз 4 жастан бастап балаларға, өзіміздің қонақтарымызға кішкентай арт орталығы деген үлкен орталық ашылады. Ол орталықты ұйымдастырып жатқан француз мұражайларының Гранд Пале атты мұражайының және москвалық Гараж атты заманауи мұражайының көмегімен біз осы арт орталығын ашып жатырмыз. Ол жерде бізде бірнеше дәріс беретін кісілер болады. Ол кәдімгі кішкентай балаларға сурет салу, сәулет өнерін, тағы басқа өнерлерді күнделікті үйретіп отыратын болады. Одан бөлек семинарлар жүргізеді, мысалы, жас суретшілерге, жас мүсіншілерге. Одан бөлек деректі фильмдер көрсетіледі, әртүрлі роботтардың... қалай айтсам, роботтар жасайтын мүсіндер болады. Кәдімгі көрермендердің көзінше әртүрлі үлкен-үлкен мүсіндерді роботтар жасайтын болады. Сол арт орталығы мысалы балаларға арналған. Одан бөлек көрме аумағында балаларға арналған Kids Park деп аталатын үлкен парк болады. Ол жерде балалар кәдімгі ашық аспан астында ойнап, әртүрлі ойнауына өте көп аттракциондар бар. Сондай-ақ көрме аясында мына жастарға Масляковтың КВН командасы өнер көрсетті деп еді ғой. Бұл рас ақпарат па? Біз енді көрме аумағында бізде холл энергиясында комеди клабтың өнері болады. Өздеріңіз білетін комеди клаб. Одан бөлек Александр Ева мен Михаил Галустянның бөлек жеке өнерін көретін боламыз. КВН. Енді павильондарға қарай ойыссақ. Меймандар келгеннен кейін әрине міндетті түрде павильондарды аралап, өздерінің бағасын беріп шығады. Кімдікі мықты, кімдер қай жағынан жаңа технологияларын әкелді деген секілді. Қазірден қандай ақпарат бар? Кімдердікі мықты деп ойлайсыз? Нелер ұсынылады ол жерде? Бізде өздеріңіз білетіндей 115 елдің павильоны болады. Және 25 халықаралық ұйымдардың павильондары болады. Әр ел өзара жарысып, өздерінің осы заманауи осы баламалы энергия, болашақ энергиясында жеткен жетістіктерін әркім өзінің елінен алып келіп, бізге таныстырады. Енді, мысалы, француз елінің павильонын алатын болсақ, олар
болашақ транспорт, болашақ үй, болашақ қала деген атты тақырыпта әртүрлі өздерінің жетістіктерін көрсетеді. Енді былай қарасаңыз, жапондар енді ең алда ғой. Жапондар мықты. Иә, бірақ та мына елдікі мықтырақ, мына елдікі қалып бара жатыр деп айтқым келмейді. Менің ойымша, әр елдің өзінің керемет бір жетістіктерін көруге мүмкіндік болады. Тырысып, жаңалыққа құштарлықтарын білдіріп, жаңа технологияны әкеліп жатыр десе, бірінен қалыспау үшін. Олардың өздеріне де қызық қой, біздікі қалай екен деген сияқты. Мүмкін біздің ел Жапониядан да асып кеткен шығар деген ойлары бар әртүрлі елдердің. Бұйырса, ашту салтанаты бір үлкен ғажайып салтанатпен өтейін деп жатыр. Бұл әзірге құпия болып қалсын, тікелей эфирде көре алады. Ертең Қазақстан ұлттар арнасы арқылы барлық көрермендер. Ал жабылу салтанаты несімен ерекшеленеді? Жабылу салтанатын әрине біз үлкен-үлкен іс-шаралар дайындап жатырмыз. Соның мәдени іс-шаралар, олардың бәрі осы көрменің аумағында неше сахна бар, сол әр сахнада әртүрлі концерттер, әртүрлі шоу, театрландырылған шоу көрсетеміз. Оның бәрін қазір айтпай қояйын, оның бәрі құпия болып қалсын, келемдеушілердің қызығушылығын арттырсын. Қашанға жоспарланған жабылу салтанаты? 10-шы қыркүйек. Қыркүйектің 10-ы. Енді біраз 2000-ға тарта іс-шара деп отырсыз. Осы жоспарланған іс-шаралардың бәрі 90 күнге жете ме, ерте өтіп қалмай ма? Жоқ, біз негізі 2500-ге жуық іс-шара өткіземіз. Оның бәрі әрине бізде белгілі бір графикпен өтеді. Әр күнде неше түрлі, әр енді үлкен ғой аумағы, әр сахнада өтіп жатады, арт орталығында өтіп жатады. Сондықтан да біз оның бәрін санап, оның бәрін келістіріп, бір графикті жалпы бір үлкен графикпен жұмыс істейтін боламыз. Жақсы, Насим ханым, экспо қарсаңында студияға келіп, мәдени іс-шараларға дайындық барысымен таныстырғаныңызға сізге рахмет айтамыз. Рахмет. Қадірлі көрермен, бүгін бізде бас тақырыпта мейман болған Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясының департаментінің бас менеджері Әсем Омархан болатын. Зейіндеріңізге рахмет, сау болыңыздар.